Ертеде табиғат атты үлкен ел болыпты. Сол елде 4 бірдей керемет дос өмір сүріпті. Олардың аттары көктем, жаз, күз және қыс екен. Бір күні олар жиналып, қайсымыз ең маңыздымыз деп дауласып қалады. Мен келсем жер босанып, гүлдер өседі, құстар ұшып келеді. Менсіз тіршілік оянбайды. Адамдар мені жақсы көреді. Күн жарқырап, жемістер піседі. Балалар демалады. Ал мен еңбектің жемісін сыйлаймын. Адамдар егін жинайды, қоймалар толады. Мен болмасам, табиғат демалмайды. Ақ қармен жерді жауып, бәрін тынықтырамын. Расында да біз бірге әдеміміз. Иә, сен дұрыс айтасың. Біз шынымен де әдеміміз. Бәріміз біргеміз. Біз бірге әдеміміз. Содан бері көктем, жаз, күз, қыс кезек-кезек келіп, адамдарға қуаныш сыйлап келеді екен.